Егер де біз бомж болсақ. Тұр, бар, кет, бар үйге. Кете. Е, тұр, бар, кет. Кете, досым шақырамын. Досым. Е, Кете. Кет, кете. Кете. Кет. Қыздар келді. Мына жағындағысы менікі. Ортасындағысы менікі. Торт тауып алдым, торт. Гүл. Фу, идите отсюда. Сасып тұрсыңдар. Сасық болсақ та, жүрегіміз таза. Саған керегі ақша ма? Ей, деп бетіне лақтыратын ақша да жоқ. О, о. Осындай жағдай болып қалса. Соңғы сөзіңді айт. Мені өлтірмеңіздерші, өтінемін сіздерден. Ырымшыл. Соңғы сөзіңді айт. Екінші бетімнен ұр, бақытсыз болып қалам. Сенің подругаң. Соңғы сөзіңді айт. Қызға қол көтеруге болмайды вообще-то. Аяқпен шек. Иә, главный қол көтерме. Мал. Соңғы сөзіңді айт. Айт деймін. Айт деймін. Мафия ойнақ Соңғы болған. сөзіңді айт. Менің ойымша, мафия Зарина сияқты сол. Ей, Невидимка. соңғы сөзіңді айт. Боксер. Соңғы сөзіңді айт. Егер де мен әкім болсам. Әкім мырза, сіздің телефоныңызға президент хабарласып жатыр. Бос емес деші. Те, ойнап айтамын, ойнап айтамын, әкелі. Алдыма отырамын. Әкімсіз ғой сіз. Құжаттарды Әкім мырза, сізге бір сұрақ. Сіз осы қалай көтерілдіңіз? Қалай көтерілдіңіз? Иә. Лифтпен көтерілдім. Бөлінген миллиардқа екі мектеп, екі садик сал, зачек қалып жатса, горилла алса ше. Горилла? Аха, жасылын аласың ғой. Не, әңгіме айтсаң да ше, шама қызық болсын. Так, Гүлзипа, маған бір кофе. Андай біртүрлі ауылдың әкімі сияқты мынандай. Гүлзипа, кофе. Гүлзипа. Бәрін қойып, тура жолға түсу керек еді ше. Ол үшін жол салсаңызшы, әкім аға. О, а сен сөйлейсің ба? Аха, е, көтіңді әлі жүрейін ба? Сенің жынды класстастарың. Апай, сізге Асқар пародия саламын дейді. Салшы, апай, салшы. Апай, мына жер емес, мұртыма қарасаңшы, сіздікіндей мұрты бар. Басым ауырып тұр, қайта берсем. Бастың дәрісі. Апай, мен тісім ауырып тұр еді, қайта берсем. Басай бір тістің дәрісі. Апай, мен асқазан. На, асқазан дәрісі. Апай, мынау медпункттан дәрі ұрлап жүр мынау. Мал, мамам істейді просто. Мамасы екеуі ұрлап жүр, апай, мынау. Ағай, мен сабақ айтайыншы. Ағай, айтайыншы, ағай. Мынау дайындалып кел. Ағай, медетті айтсыншы. Иә. Медет, айт. Мал, мен дайын емеспін ғой. Дайын емеспін, апай. Орын айтам, ағай. Ағай, біз ертең сабаққа келмейміз деп шештік. Неге? Ертең воскресенье ғой, ағай. 10 ғасырда түрі онша емес адамдарды зынданға қамаған дейді. Ағай, сіз қалай шығып кеттіңіз? Ей! Мал, өзіңе қарап. Мен танысым бар уже. Мағрипа шаштаразда. Ағай, шашымды каштан цветке бояп бересіз ба, ағай? Бояймыз ғой, отырсай. Мал, орындыққа. Ойбай, шашың немен жүрсің? Киіз болып кетті ғой. Ағай, мен реклама көрдім да, ана ферри дейтін нәрсе майды кетіреді деген екен. Бүгін ферримен жуып шықтым, ағай. Басың істей ма, ферри? Ыдыс жуады. Жоқ, жаңа кірсаммен жуып шықтым бірақ шашымды. Ағай, не істеп жатсыз? Ағай, ақшасын төлеймін ғой, не істеп жатсыз? Басың жуып алайық та. Сөйтіп айтпайсың ба? Мен ана видеолар есіме түсіп кетті ғой. Е, мына 10-шы рет жудық, бәрі ашылмайды бас. Айтып отырмын ба, ағай, миымның терілеріне дейін сіңіп қалған кір. Мен мына шашымнан бөлек мына жақтарымда да бір шаштар бар да, соны алып беріңізші. Ондай Ағай, алмаймын. ағай, 10 000 Е, беремін. жоқ. 10 100. Давай. Че, қалай, ұнады ма? Ағай, рахмет, күшті алады екенсіз, ағай. Алған жоқпын ғой, мен жудым просто. А, жуып тұру керек па? Жуып тұру керек. По-любому күшті. Тойдағы тілектер. Родной, туған күніңмен, ей, родной. Бақытты бол, шаңырақтарыңыз. 80 жылдық болып жатыр. Е, Қана, күйеу балам, біздің қызды ренжітпе. Айгеримка, ты самая красивая невестка, Жанка. Кешкісін Алматыға қайтамыз. Тамада бала микрофонды да берді деген. Не айтарымыз білмей. Мына Volkswagen 456 алыңдаршы, парковкадан шыға алмай жатырмық мына жерде. Volkswagen алыңдар, әйтеуір бір машиналарың болса, жаман емес. Ең басты денің сау болсын, қалғанын сатып аламыз ғой. Шаңырағың биік болсын деп жатыр, родной. Оның бәрі базар жоқ. Бай болшы, бірақ миллионер болшы. Тілектен кейін келесі. Тамада бала. Жа, мен немерем ән айтып жіберсін, жаңа ән айтамын десе, басынан ұрып жіберіпсіңдер. Болды. Кім, Мәкөш ме? Қызымызды қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шықтырмай, тізесі барға тепкізбей, тісі барға тістеткізбей өсіргенбіз. Келінжан, артыңа қарама, артында ағаң киініп жатыр. Арман класстас келе алмай қалды, запись жазып жіберіп еді, тыңдатшы деп еді. Родной, тойыңа бара алмадым мен, тағы бір үйленген күнде барамын мен, давай.